Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін біз сіздермен осындай келген қонақтарыңызды таңдандыратын, дастарханның сәнін ашып тұратын вафлилерді дайындайтын боламыз. Менімен бірге болып каналыма тіркеліп алыңыздар. Бізге қажетті ингредиенттер: ол електен өткізілген ұн, 2 жұмыртқа, қант, ерітілген сары май және де шоколадты түріне какаоны қолданатын боламыз. Және түрлі түсті түріне түрлі түсті бояғыштар қажет болады. Алдымен ыдысымызға сары майымыз бен жұмыртқамызды салып, миксермен жақсылап, біркелкі болғанша араластырып аламыз. Енді қантымызды салып, тағы да миксермен араластырамыз. Ең соңында еліктен өткізіліп дайындап қойған ұнымызды салып, жақсылап, біркелкі масса болғанша араластырып аламыз. Осымен біздің қарапайым вафлиміздің қамыры дайын. Көріп тұрғандарыңыздай өте оңай. Енді белгілі бір бөлігіне шоколадты вафли жасау үшін какао қосамыз. Түсі өзгергенше көз жобамызбен қосамыз. Какао қосқандықтан біздің қамырымыз қою болып кеткендіктен кішкене сүт қосып сұйылтамыз. Енді вафлилерімізді пісіріп бастайық. Ол үшін бізге осындай вафельница қажет болады. 4-пішті түрінде қолдануға болады. Жақсылап қыздырып аламыз. Егер вафельницаңыз жақсы қызбаған болса, онда сіздің қамырыңыз ағып кетеді. Сондықтан жақсылап қыздырып алғаннан соң барып саламыз. Бір ас қасықтан салып, қақпағын жауып, 1 минут қана ұстаймыз. Сонан соң ыстықтай орап тастауымыз қажет, бізге қажетті формада. Біріншісін мен түтікше етіп жасадым. Екіншісін рожок түрінде жасаймын. Вафлилеріңіз қызарып, бетіне қызыл өң берілгеннен кейін барып алғандарыңыз жақсы. Қақпағын ашып қарап отыруға болады. Егер де қызармай тұрып алып қойсаңыздар, вафлилеріңіз қытырлақ емес, жұмсақ болып пісіп қалады. Енді қарапайым вафлилерді пісірейік. Міне көріп тұрғандарыңыздай бу шығып жатыр. Осылай тез піседі. Пісу уақыты 1 минутқа да жетпеуі мүмкін. Ол сіздің вафлицаңыз қалай қызып тұрғанына байланысты. Бұл вафлилерімізге әртүрлі салмалар салып жесек болады, немесе өзін жеп жесек те болады, немесе үйден дайындалған балмұздақ болса, оны да салып жесеңіз керемет болады. Енді ең қызығына көшейік, осындай түрлі түсті вафлилерімізді жасайық. Ол үшін бізге әртүрлі бояғыштар қажет болады, яғни пищевой красителер. Әртүрлі түсінен жасасаңыз болады, дәміне әсер етпейді. Менде үйден табылғаны сары мен қызыл болды. Негізінен көкшілдеу, ерекше түстерді қолдансаңыз, яғни қиялыңызға қарай дастарханыңыздың сәнін одан аша түсері анық. Міне сары түсі қандай әдемі болды, қараңыздар. Енді қызыл түрін пісіріп көрейік. Рожок жасайтын құрал менде вафельницамен бірге келді. Егер де сізде ондай болмаса, онда қолмен де орай беруге болады. Қиялыңызға ерік беріп, әртүрлі түстерді араластыра отырып жасасаңыз да болады. Қажетті мөлшерлемелерді мен әдеттегідей видеоның астында қалдыратын боламын. Одан бізде барлық 12 дана вафли шығады. Егер көбейткіңіз келсе, мөлшерлерін көбейтіп жасай берсеңіз болады. Мінекей біздің вафлилеріміз дайын болды. Өте керемет. Енді дастарханның сәнін ашады. Балаларға берсеңіз әп-сәтте жеп қоятыны анық. Себебі өте қызықты, көңіл күйді ашады. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Осындай қытырлақ, сынғыш болып піседі, толық пісірсеңіз. Ал егер де қызармай жатып алып қойсаңыз, осылай сынбай, жұмсақтау болып піседі. Сондықтан да сол жерін ескере өтіңіз. 2 түсті қосқан вафли осындай болып шықты. Мен ойымша өте әдемі болып шықты. Видеоны соңына дейін қарап, менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Егер видео ұнаса, лайк басып, достарыңызға жіберіп, менің каналыма тіркелмеген болсаңыз, тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Баршаңызға ас болсын.